Наурыз мейрамы қарсаңында осы Атырау қаласында республикалық Наурыз сейл акциясы өтеді. Осы акцияның негізгі мақсаты отандық тауар өндірісін қолдау және халыққа азық-түлік және азық-түлік емес тауарларды қолжетімді бағамен ұсыну болып табылады. Осы аталған акцияға осы Атырау қаласында 13 ірі сауда нысандары қатысуда. Бұл сауда нысандарында осы азық-түлік тауарларына орташа бағамен 10 және 20%-ға дейін жеңілдіктер қарастырылған және азық-түлік емес тауарларға 70%-ға дейін жеңілдіктер қарастырылған. Осы акциялық тауарлар сауда залдарында арнайы Наурыз сейл мерекелік логотипіне және фирмалық безендіру арқылы белгіленеді. Бұл акция тұрғындарға тиімді сауда жасауға мүмкіндік беріп қана қоймай, осы отандық өнімдерді қолдауға ықпал етеді.